Ұлы Абайдың есімін әлем ұлықтады. Төрткіл дүниенің бірқатар елінде ойшылдың құрметіне ескерткіштер орнатылып, есімі көше атауларына берілген. Павлодар өңірінде де Ұлы Абайдың есімімен аталған ауыл, көше, мектептер бар. Толығырақ мемлекеттік мұрағат мамандар әңгімеледі. Павлодар облысы мемлекеттік мұрағатында Абайдың 95 жылдығынан бері сақтаулы құжаттар бар. Мұрағатшының айтуынша, 1940 жылы ұлы ақынның мерейтойына арналған шараларды өткізу үшін арнайы комиссия құрылған. Комиссия өңірдегі мектептердің біріне Абай атын беру мәселесін көтерген. Комиссия өз өтінішінде Павлодар қалалық атқару комитетіне былай жазыпты. Павлодар қаласындағы қазақ 10 жылдық мектепке және осы қаладағы 10 март көшесіне Абай атын берейік деп. Әрине Павлодар қалалық атқару комитеті осы өтінішті қанағаттандырды. Және 1940 жылы 14 сәуірде шешім қабылдады. Сол шешіммен Павлодар қазақ 10 жылдық мектебіне Абай аты берілді, және 10 март деген көшеге Абай аты берілді. Ұлы Абайдың есімі Павлодар өңірінің колхоздары мен кеңшарларына да берілген. Бұған облыстық архивте 1954 жылдан сақталған құжаттар дәлел. 1954 жылы 7 сәуірде Қазақ ССР министрінің қаулысымен Абай аты Ертіс ауданында жаңадан бастаған салуға совхозға Абай атын берді. Бізде Павлодар облысы мемлекеттік архивінде бір өте сонда ерекше фотоқұжат сақталған. Фотоқұжатта 1954 жылы ең далада, қарлы далада бір топ тың егерушілер қолында плакат ұстаптар. Плакатта былай жазылыпты: осы жерде Абай атындағы совхоз болады деп. Қазақ тарихында Абайдың жөні бір бөлек. Облыс орталығындағы көше мен мектепке ұлы ақынның есімі берілді. Ал қала орталығында ойшылдың құрметіне арнап ескерткіш бой көтерді. Ақмаржан Қалымбек, Айбек Хазиз, Ертіс ақпарат.